Бірінші, құмырсқа сөлі ежелден емдік қасиеті жоғары, сұранысқа ие профилактикалық сусын. Оны тек тері ауруларына ғана емес, жалпы адам тонусын көтеруге де қолданады. Екінші, өз салмағынан 100 есе ауыр жүкті еркін көтере алатын, ерекше еңбекқор, тынымсыз тіршілік иелері ешқашан ұйықтамайды. Үлкендері үнемі кішілеріне бағыт-бағдар көрсетіп, келесі азыққа апарар жолдың нұсқасын жоспарлайды. Ал ұрғашылары ұяда қалып жұмыртқа басады. Үшіншіден, олар өте бауырмал, қанша аш болса да бір-бірін жемейді. Қайта бірлесе қысқа мына кіріседі. Алайда, осы жолда сарандық пен еріншектік танытқандарын бірден өлтіреді. Төртінші, құмырсқа тарақандар тегіне жатпайды. Негізінен ара тұқымдас, қанаты бар тылсым табиғаттың бір түрі саналады. Бесінші, құмырсқалар ешқашан ұйықтамайды дедік. Бірақ балалары туылғанда суда 3 күн қозғалмай жатады. Құрғақ жерге шыққан соң бірден ес жинап нағыз еңбекке кіріседі. Алтыншы ерекшелігі, бір құмырсқаның миы 250 мың клеткадан тұрады. Яғни, оның ойлау қабілеті кей жағдайда адамнан да асып түседі. Жетінші, Африкада адамға шабуыл жасап түстейтін құмырсқалар болса, Мексикада керісінше адам оларды жейді. Эскамолес деп аталатын 10 шақты құмырсқаның түрінен жасалған тағамда ақуыз бен пайдалы майлар көп болады. Сегізінші кереметі, құмырсқа секундына 8 сантиметр жүрсе, сағатына 55 километрді еркін бағындырады. Ғалымдар бір мезетте жердің әр бөлшегінде 10 квадриллион құмырсқа қатар жүреді дейді. Олар тынымсыз 30 жыл өмір сүре алады.